Барлықтарыңызға сәлем! Бүгінгі күнге болжам. Бүгін 6 желтоқсан. Шаш қидыруға жақсы, бірақ жол жүретін болсаңыздар, документтеріңізді абайлаңыздар, ұмытып кетпеңіздер бір затты, иә. Және бүгінгі күнде өте күшті күн. Как бы декабрь айы, сіздерге астропрогноз айтқанмын YouTube каналында, 25-тің мини проекция дейтін болсам, бүгінгі күн 24 жылдың мини проекция. Сонымен, бүгінгі күн мен ай қосылып, өте мистический күннің бірі болып тұр. Тілек тілеңіздер, міндетті түрде орындалады. Әсіресе кешке бас қосатын болсаңыздар, өте жақсы. Өткен ай Хиронмен қосылып тұр. Кейбіреулеріне көңіл көтеріп, бір жерге шығуы мүмкін, кейбіреулерінің көңілсіз болып үйде жатуы мүмкін. Егер де сондай шақырту алып, бір жерде отырсаңыз, адамдар шапалақтап жатқанда, міндетті түрде тілек тілеңіздер. Бүгін күндіз бойы ақшаға қатысты тілек тілеңіздер, байлыққа қатысты тілек тілеңіздер, міндетті түрде орындалады, өйткені мистический күннің бірі. Дерево инь, земля инь белгісі ақша шығаратын күндеріңіз. Слабый карта болса, ақша келеді. Негізі ай, осы декабрь айы огонь инь, вода ян белгісіне толық ақшалай шығаратын айдың бір тұғын. Ал бүгін дерево инь, земля инь ақша шығаратын күніміз. Және сіздерге ритуал: бүгінгі күнде юго востокқа әдемі розовый либо белый гүл қойыңыздар, иә. Кәдімгі горшоктағы гүл емес, букетпен бір штук болса да қойсаңыздар, қасына свеча жағып қойсаңыздар, тілек тілеңіздер, міндетті түрде орындалады. Жіберіп алмаймыз.